Былтыр Түркістан облысы аумағында 16 заңсыз құрылыс нысандары сүрілген. Оның ішінде 6 нысан сот шешімдерімен, 10 нысан түсіндірме жұмыстары арқылы меншік иелерінің өз еркімен бұзылған. Заң талаптары сақталмаған үшін жалпы салынған айыппұл көлемі 29 миллион теңгеге жуықтаған көрінеді. 2020 жылы заң талаптарын сақтамай салынған 84 құрылыс нысандарына тексеру жүргізіліп, анықталған заң бұзушылықтар негізінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің баптарына сәйкес 153 хаттамамен шара көрілген. Сондай-ақ, былтыр құрылыс саласында лицензия алуға, қайта тіркеуге, аттестат алуға қатысты барлығы 1096 өтініш қабылданған. Өткен жылы 2020 жылы заң талаптарын сақтамай салынған барлығы 84 құрылыс нысандарына тексеру жұмыстарының қорытындысымен анықталған заң бұзушылықтар негізінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің баптарына сәйкес 153 хаттама толтырылған. Оның 114-і басқармада қаралды, 39-ы әкімшілік іс сот арқылы қаралған. Олардың ішінде мердігер мекемелерге 20 хаттама, авторлық қадағалаушы мекемелерге 1 хаттама, техникалық қадағалаушыларға 12 хаттама, лауазымды тұлғаларға 8 хаттама, тапсырыс берушілерге 112 хаттама толтырылған. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 312 бабының 1-ші бөлігімен сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызмет саласындағы Қазақстан Республикасының заңнамасы мен мемлекеттік нормативтердің талаптарын бұзған құрылыс монтаж жұмыстарын жүргізген 8 мердігер мекемеге яғни сапасы бойынша шара көрілді. Олар атап айтқанда Қуаныш 2030 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Ақжол, Орион, Хамысу, Шымкент, Мелиорация, Сәулет Групп, Саха 2005 жауапкершілігі шектеулі серіктестеріне құрылыс сапасында жіберілген кемшіліктер бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылып, айыппұл түрінде шаралар көрілді. Анықталған кемшіліктерді жою бойынша тиісті нұсқамалар берілген. Сонымен қатар аудандық және қалалық әкімшілік соттарда қаралымда 39 әкімшілік іс жолданған, оның 4-ігі бюджет нысандары бойынша, мердігер мекемелерге қатысты, 35 жеке кәсіпкерлік субъектіге қатысты. Өткен жылы жалпы салынған айыппұлдардың көлемі 28 миллион 936 мың теңгені құрайды. Оның 26 миллион 787 мың теңгесі басқармада салынған, 2 миллион 148 мың теңгесі соттармен салынған. Сонымен қатар 22 миллион 259 мың теңгесі облыс бюджетке кіріске алынды. Өндіру бойынша 83% құрайды.